Кітаптың беті жыртылып, түбі сөгіліп, мұқабасы жұқарып, сырты тозғанымен оның іші ешқашан тозбайды. Керісінше, қоғам мен адамзаттың асыл қазынасына айналып, уақыт өткен сайын сарқылмас құндылығын арттыра түседі. Армысыздар, біз бүгін дәл осы кітап пен кітапқа қатысты қызметтің қыр-сырына үңілетін боламыз. Студиямыздың қонағы Қазақстан Республикасы ұлттық академиялық кітапхана директоры Ғазиза Нұрғалиева. Ғазиза Құдайбергенқызы, студиямызға қош келдіңіз. Қош көрдік. Ғазиза Құдайбергенқызы Нұрғалиева, Қазақстан Республикасы ұлттық академиялық кітапхана директоры, құрметті кітапханашы, Қазақстан Республикасы мәдениет саласының үздігі. 1974 жылы 1 қазан күні Шығыс Қазақстан облысында дүниеге келген. Алғашқы сауалды енді проблемадан бастағым келіп отыр. Қазір біздің елде 11 мың кітапхана және оларды сайтын 20 мыңға жуық кітапханашы бар екен. Бірақ осы бір қауым елдің қазіргі табысы 120 мың теңге. Мына заманда бұл ақша табыс болып санала ма, күн көріске жете ме дегенім ғой. Жалпы 11 мың кітапхана, бізде кітапханалар категорияға бөлінеді. Ол жерде білім министрлігіне, ғылым министрлігіне қатысты, сол ұйымдарға қатысты кітапханалар жалпы саны 11 мың. Ал мәдениет министрлігіне қатысты 4 мыңға жуық кітапхана бар. Әр жердің жалақысы әртүрлі. Бірақ осы мәдениет министрлігіне қатысты кітапханалардың ол жерде қазір көп шағым айтатын ешқандай бір статусы жоқ мектеп кітапханашылары, колледж кітапханашыларының айлықтары, жалақылары жаңа өзіңіз айтып өткен цифрдан аса бір көп емес. Тек былтыр Алматыдағы ұлттық кітапхана 112 жылдық тарихы бар, статус беріліп 0,75%-ға жалақылары көтерілді. Биыл жылдың басында мәдениет министрлігі, қаржы министрлігіне тіпті кітапханашылардың жалақысын 1 рет 200%-ға дейін көтеріп беру туралы ұсыныс тастаған. Енді 100%-ды 25-ші жылға дейін 21%-мен бөліп тастады. Оны білесіздер, жыл сайын инфляция, тіршілік ету құны бізде қымбаттап жатыр. Сондықтан әлі де болса үміттіміз, мемлекет басшысы да өткенде кітапхана тарапына байланысты бір шама тапсырма берді. Сондықтан үміттіміз. Мұны сұрап отырған себебім, сіздің шетелдік әріптестеріңіз, мәселен ресейлік кітапханашылар айына 60 мың рубль табыс табады, ал Еуропа мен ақш кітапханашылары жылына 60 мың доллар жалақы алады екен. Ол жақта ғылыми кітапханалар мен атақты университеттердің кітапханашыларының жылдық жалақысы тіпті 100 мың доллардан асады екен. Салыстырмалы түрде жер мен көктей әрине. Осыған қарап, бұл салада жас мамандар келмейді, қашан көрсең кітапханада қалып шығып отыратын орта жастағы апайларды көреміз деген пікірлердің айтылатыны рас па? Жалпы осы стереотиптен арылу керек. Мен осы салада соңғы 15-16 жыл тапжылмай жұмыс істеп келемін. Алматы кітапханаларында жұмыс істедім. Қазір былтырдан бері осы академиялық кітапханадамын. Керісінше жас мамандар қазір көбейді. Біз арнайы тіпті былтыр жиынын жасадық. Мектеп кітапханаларында болсын, оқу орындарының, университеттердің тіпті бізде де мамандыққа сұраныс артты. Дей тұрғанмен салыстырмалы түрде жас мамандардың әрине пайызы аздау. Осы барлығы әлеуметтік кітапханашылардың әлеуметтік жағдайына келіп тіреледі. Кітапханашылардың әлеуметтік жағдайын көтеру туралы жалақы бар, оның ішінде тұрғын үймен қамтамасыз ету, тіпті қызметтік пәтер беру қарастырылса, бұл саланың да мамандарының жасы дәл қазіргідей қартаймайтын еді. Ол шындық. Өткенде ғана мен тағы да ұсыныс тастадым. Кітапханашылардың біліктілігін арттыру жай ғана бір сертификат ала салатын, оқымайтын курс емес, нақты. Сосын болашақ бағдарламасына қосу, 6 айлық, 8 айлық курстар. Мәдениет министрлігіне қарасты 3 ірі кітапхана бар. Соның қызметкерлерін Анкарада тәжірибе алмасуға, оқытуға қаржы бөліп отыр. Жақында Корея елінен ұсыныс түсті, ол кісілер өз тараптарынан барлық қаржыны көтереді. Кітапхана қызметкерінің кәсіби біліктілігін арттыру курстары жоқтың қасы. Ол бір жерде
ешқайда шықпай бір жерде мамандағы бір жерде жұмыс істей берген маманның қазір ақпараттар ағын ағылып жатқан заманда ол керек. Осы дүниелер жинақталса мамандыққа да қызығушылық артады деп ойлаймын. Жақсы. Енді біздің елде кітапханалардың түгелі түгел десек те көпшілігі бюджеттік мекеме. Иә? Осы жекеменшік кітапхана бар дегенде енді естімеппін. Осы күнге дейін мүмкін бар болса оны мені айта жатарсыз. Сұрайын дегенім кітапханалардың нарыққа икемделуі қазіргі таңда қалай жүргізіп жатыр, жалпы пайда табу немесе кіріс көздері бар ма, ақылы қызмет көрсетіп деген секілді. Әлі ондайға тыйым салған ба, кедергілер бар ма, мысалы кітапханалардың коммерциялық тұрғыда дейміз ғой пайда табуына? Негізі жеке кітапхана жоқ, кітап дүкендерінің қасындағы қазір мына Қасым баспасы Алматыда және Қарағандыда, Шымкентте Оқырман деген осы кітап дүкенін ашты, соның ішінде кітапхана сияқты. Былайынан жекелеген, жеке кітапхана дегенді мен осы уақытқа өзім көрген жоқпын, естіген жоқпын. Екіншіден жаңа өзіңіз де айтып өттіңіз, біз мемлекеттік мекеме болғандықтан керемет бір ақылы қызмет көрсете алмаймыз. Әр мекеменің жарғысына сәйкес бір көрмелер жасау, болмаса ксеркс қызметі деген сияқты. Сондай дүниелер болмаса, бізге жарғы бойынша ол рұқсат етілмейді. Осы мәселені де біз жақында министрлікте көтеріп жатырмыз. Мүмкіндік берсе, кітапханаларда ақылы курстар өткізу, үйірмелер өткізу, тіпті кітапхананың залдарын арендаға беру туралы, енді керемет бөлінген, бізге енді мемлекеттен субсидия бөлінгеннен кейін біздің жеке ақылы түрде тапқан қаражатымыз бүкіл кітапхананы сақтауға, жалақы төлеуге жетпейді, дей тұрғанмен материалдық техникалық базаны жақсартуға, тіпті ақылы электрондық базаларға жазылуға, оқырмандарға бір қандай да қызмет көрсету аясын жақсартуға көмегі тиер еді. Жақсы. Ол жан сұрап отырғаны тағы да сол әлемдік тәжірибе ғой. Мәселен, әлем елдерінде кітапхана қонақ үйлер немесе керісінше қонақ үй кітапханалар бар. Оны өзіміз естіп те көріп те жүрміз. Тіпті демалыс орындарында кітапханалар да бар. Бізде неге жоқ? Ол айналып келгенде біз сол жаңағы жарғыға келіп тірелеміз. Айтпесе, ол жарғыны осы бізде кітапханада локация жиі беріледі. Бүкіл телеарнаға десем болады, YouTube жобаларға. Бізде пайдаланып жүреміз анда-санда. Оны мен Алматыдағы кітапханада жаңа заманауи болғасын, мен кейде айтам, мынау локация жалықтырмай ма көрермендерді деп. Өте жиі, мына жақта да кез келген локацияны біз береміз. Тіпті қазір махаббат тарихтары дейді ғой, сондай дүниелерде қазір музейлерде кітапханаларда түсіретін үрдіс басталды. Біз неге оларды ақылы бермеске? Мысалы, арнайы жобаларға қаржы бөлінеді. Сол жерге локация қосылса, біз оны арендаға берсек, жаңағы залдарды, тіпті жұмыс орындарын жасап қойсақ кітапханадан, бір компания жұмысын бастап жатқан кезде арнайы үлкен офиске қаржы жұмсамай, кітапханадан арнайы бір жұмыс мүмкіндігіне қарай, әрине кітапхананың арнайы жұмыс орындарын берсек, техниканы берсек. Мысалы, бізде қазір Wi-Fi желісі тегін, оны да қаржыға айналдыруға болады. Электрондық қорды да монетизация жасауға болады. Өте көп дүние жасауға болады. Біз Алматыда да осы кітапхана қандай ақылы қызмет көрсете алады деген кезде өте көп тізім бердік. Енді ол жарғыға жаңағы уәкілетті органдардың қолдауына байланысты. Миллиардтаған қаржы тауып кетпесек те бір жыртығымызды жамауға жетеді. Жоспарларыңыз енді күшті екен, бірақ соның бәрі жарға тіреліп тұрғанын енді әрине қиналтады. Мен ойлаймын, бірақ бұл мәселеде жақын шешілетін шығар деп. Оны министрлік тарапынан біз кеше ғана... Сіздер енді ең басты ұсыныс айттыңыз. Ұсыныс айттық. Мәдениет министрінің вице-министр кешеде осыны айтып жатыр. Енді алақан жайып отыратын қазір заман емес. Қаржы табуға өздерің тырысыңдар деп. Ол демеушілерден бөлек
өзін өзі қаржыландыруға енді жаңағыдай бүкіл бюджетті жаппасақ та белгілі бір деңгейде, белгілі бір мөлшерде ақша табуға, белгілі бір мөлшерде. Менің ойымша қазір енді біз қазіргі қоғамға, қазіргі заманға бейімделуіміз керек секілді. Мысалы, бір жерде кітапхана, қаланың басқа шетінде мысалы кітап дүкені деген, әрине сіз қазіргі заманда мынандай кептелісі бар көшеде, мен ойлаймын, ол қаншама уақыт алады, сондықтан біз электронды мысалы талабын саңғайлауымыз керек секілді. Электронды құжаттарды жеткізу деген бар. Бізде шетелде өте көп онлайн форматта пайдаланатын оқырмандар бар. Бізде ұлттық портал ғой, 70 мыңға жуық құжат, ол күннен күнге көбейіп жатыр. Сондықтан сол құжаттардың электронды нұсқасын жеткізу, тіпті жіберу, онлайн қызмет ету, кітаптарды сканерлеп беру, бір құрылғы, дыбыс жазу студиясы бар бізде мысалы. Қазір подкаст жазу құрылғыларымен ол жерді жасақтандырайық деп жатырмыз. Дыбыс жазу студиясы неге бермеске, ол қазір бір жерден сұраңызшы, қанша мың тұрады, иә? Әрине. Бізге енді мүмкіндік берсе, қазір материалдық техникалық жағын реттеп, сондай ақылы дүниелерді ұсынайық деп отырмыз, мүмкіндік берсе. Көп дүние жасауға болады. Бізде интеллектуалды өнімге ақша төлеу бір дұрыс жолға қойылмаған. Кітапхананың қызметін енді бірден бір тегін жер болғаннан кейін, бірақ соны бізге үйрету керек халыққа, пайдаланушыларға. Ол да бір еңбек екен. Мысалы, мақалалар картотекасы деген бар, ол жерде қаншама қызметкер жұмыс істеп жатыр. Күнделікті шыққан газет журналдарды мақалалар картотекасын түзу, ол еңбек қой. Сізге кез келген уақытта мағана журналистер жиі хабарласады. Мына мақаланың 80 жылы шыққан, 70 жылы шыққан, мына мақаланың скан вариантын тауып бересіздер ме? Мына кітаптың электронды нұсқасын тауып бересің бе деген. Оны қазір біз жайғана түрде жіберіп отырмыз. Бұлайынан тіпті мына сирек қордың өзінен үлкен қаржы жасауға болады. Журналистер қауымы деп айтып жатырсыз. Жалпы журналистер қауымы өзіңіз туралы қашанда жылы пікірде. Жалпы Ғазиза Құдайбергенқызы келгелі осы жаңағы түрлі дүниелер, кітап, баспаға қатысты өнімдер, кітап өнімдері, тарихи материалдар, енді сіз тізе берсек жеткілікті, сол жағынан сіздің тарапыңыздан үлкен көмек көрсетіліп жатыр. Локация мәселесі, бұрын айтатын кітапханаға кіру өте қиын болатын, қаншама хат жазып кіретінбіз. Қазір Ғазиза Құдайбергенқызы мен журналистер жалпы қауым арасында бір өзара байланыс бар, соның нәтижесінде осы жұмыс алға жүріп жатыр деп. Онда қазақ айтады ғой, жақсының жақсылығын айт, нұр тасысын деп. Бұл шынында мен сырттан естіп жүрген әңгіменің бір кішкентай ғана бөлшегі ғана. Жалпы мынандай, біз үлкен дүниелер айтамыз ғой, ұлтқа қызмет ету, мемлекетке қызмет ету, мемлекеттің дамуына, руханиятқа деген, ол бір алаулатып, жалаулатып. Ол енді ортақ дүние болғаннан кейін ойлаймын, ол жекеменшікке бір сіз біріншіден ортақ дүние болғаннан кейін ортақ мемлекеттің дамуына жасалып жатқаннан кейін оған ешқандай кедергі жасамау керек деп ойлаймын. Қаламгер болсын, журналист қауымы болсын, жалпы ғалымдар болсын. Халыққа, оқырманға арналғаннан кейін мен ойлаймын, ол да пайдасын көру керек қой. Екіншіден, ол кітапхана менің жеке үйім емес қой. Ол халыққа арналған жер, халыққа арналған жер болғаннан кейін ол жерде бір-ақ статус бар, оқырман. Ішке табалдырық аттағаннан кейін барлығы кітапхананың оқырманына айналады біріншіден. Сондықтан халыққа арналған бірден бір әлеуметтік институттың, қоғамдық даму орталығының, тіпті оқу орталығының рөлін атқарып отырғаннан кейін ол бір аспаннан алып жасап жатқан дүние емес. Халықтыкін халыққа беру керек, мүмкіндік беру керек деп ойлаймын. Өте жақсы бастама. Жаңа айтып жатсыз, енді кітапхана саласына қызығушылық танытатын жастар аз емес деп. Жалпы осы кітапхана саласындағы кадр тапшылығы қаншалықты өзекті, оны сұрап отырғаным өз басым осы мен өскенде кітапханашы боламын деген балалар демек жасөспірімдерді көрмеппін. Мүмкін асылға айтқан болмас, ашығын айтсаңыз. Кітапханашы деген мамандық жалпы қоғамда, біздің қоғамда, отбасында, енді біздің кезімізде кітапханашы апайлар кәдімгідей бір зиялы қауым өкілдері деп қабылдайды. Менің өзімнің қаншама ұстаздарым бар. Сол кісілердің алдынан мен жас күнімде 17-18 жасымда сол кісілерден тәлім тәрбие алдым, өттім. Ол кезде кітапханашы апайлар мен қазіргі кітапханашы апайлардың арасында үлкен айырмашылық бар.
бұл мамандық өзі кәдімгідей оқырман кітапты жақсы оқитын, сол мамандықты сүйетін, қадыры жеткен кітапханашыға жұмыс деп қарамайтын адамдар бармаса, одан кейін қоғамдағы да бір көзқарас, отбасындағы көзқарас, кітапханада жұмыс істеймін дегенге бір басқаша қарайды. Мысалы, мен оны жасырмай айтамын, журналист тұрса, әнші тұрса, кітапханашы тұрса, міндетті түрде маған соңғы сөз беріледі, кітапханаға соңғы орын беріледі. Ол жалпы қоғамдағы беделі жоқтығы мамандықтың оның бір жасырып айтатын дүние емес, күнделікті көзбен көріп жүргеннен кейін. Бірақ қазір өткенде жылдың аяғында жас мамандарды жинап, іскерлік кездесу жасадық. Екіншіден, бұл мамандыққа қадірді арттыру маманның өзіне байланысты. Енді осы кітапханан жалпы ішіне кірейікші. Елдегі кітапханалардың қоры мен оларды толықтыру және сақтау жұмыстары қалай жүргізіліп жатыр? Менің білуімше, кітапты сақтау оңай шаруа емес. Кейбір көне құнды кітаптарға жасалатын күтім тіпті ерекше деп айтылып жатады. Оларды реставрациялау, күтіп ұстаудың өзі бір машақат, тіпті химиялық процестерді де қолданып жатады деп естимін. Жалпы осы жөнінде айтып өтсеңіз. Кітапхана қазір Астанадағы ұлттық академиялық кітапхана, жалпы электронды кітапхана болады деп ол баста солай ашылған екен. Бірақ дәстүрлі қор жиналып, қазір екі бағытта да қызмет көрсетіп жатыр. Алматыдағы ұлттық кітапхана біздің бас кітапхана. Негізгі сирек қордың жалпы кітап қоры 7 миллионға жоқ, сол кітапханада сақталған. Және бүкіл Қазақстан бойынша тіпті шетелге танымал ол жерде реставрациялық орталық бар. Академиялық кітапханада құнды кітаптар қоры бар, бірақ реставрациялық орталық, оны сақтау, оны бір белгілі температурада сақтау жағы қарастырылмаған. Қазір осы барлық дүние, қазіргі керек дүние процесте. Біздің елде көне өте құнды ескі кітаптар қоры қанша? Енді біліп жатсаңыз, сізден ақпарат алғымыз келеді. Өткенде мұқабасы адамның терісінен жасалған кітап бар деген ақпарды көзім шалып қалды. Ол несімен құнды? Бұндай жәдігерлерді жәрмеңкеге қоймаса да көрмеге шығарып көпшілікке ұсынуға бола ма? Әлде ол құпия ма? Бір жеке жинақтаушыдан келіп түскен екен. Бұл кітапты мен қазір тіпті көрмеден алдырып, арнайы орап, сөреге салдырып қойдым. Өйткені түрлі адамдардың көзқарасы бар. Өткенде бір бізге шетелден қонақтар жиі келеді. Көрмеде тұрған кітап 2017-18 жылдары осы кітапхана қорына түскен екен. Сол кезде бір осы резонанс тудырған. Ол бір аңның терісі болса жарайды, адамның терісінен болғаннан кейін адам ретінде бір көзқарас, көп теріс көзқарас өткенде көп айтылды. Сондықтан арнайы бір сараптамадан өткен. Өзің ұстап көрдіңіз ба? Сыртынан көрдім, ұстап көрген жоқпын. Соны бір арнайы орында сақтайық, барлығына бірдей көрсете бермейік. Өйткені түрлі адам келеді, қабылдау әр түрлі ұстаным, түрлі пікір. Сондықтан осы бүгін ғана тағдан бір жағымсыз пікірлер айтылып жатыр. Ол енді кітапхана қорына ертеректе келіп түскен, кітапхананың кәдімгідей инвентарлы номері беріліп қойылған. Ұлттық кітапхана... Бұл жерде енді кітапханашылардың, болмаса академиялық кітапхананың, бұл жерде ешқандай кінәсі жоқ. Кінәсі жоқ. Кітап қорындағы кітап, оны енді біз құнды кітап ретінде, ол 15-ші ғасырдың кітабы, сақтауға тиіспіз. Және оны бұл адам терісінен жасалған екен деп шығарып тастайды алмаймыз. Ол бір басқа кітаптар сияқты жаңағы жібектен жасалған, крокодилдің терісінен жасалған, күмістен алтын жалатылған кітаптардың қатарында сирек болып тұра береді. Жақсы. Біздің елде кітапхананың ресми тарихы 1870 жылдан бастау алады деген ақпар бар. Содан бері кітапхана саласында қандай реформалар бастан өткізілді? Оны сұрап отырғаным, қазіргі заман басқа, заң басқа, жаңа Қазақстан әділет қоғам деп жатырмыз. Осы талап тілектердің үдесін ойласақ, қазіргі кітапханаға қандай реформа қажет? Осы 5 жыл бұрын Алматы кітапханалары модернизациядан өтті. Алматы кітапханалары.
бастады. Қалалық бюджеттен арнайы қаржы бөлініп, тіпті Жамбыл кітапханасына демеуші тартылды. Барлық кітапханалар, мен бұрын ойлайтынмын, сауда үйлер бар ғой, осындай жарқыраған жерлерде жастар неге құр бос ары-бері сабылып жүре береді деп. Локация жаңағы. Қазір визуально ғой, барлық жер әдемі, эстетично болу керек. Ол жарық, ол жер жылы. Сосын екінші, біз қазір өміріміз әлеуметтік желіде өтіп жатыр, ол жасырын емес. Сондықтан ол жерге сурет жүктеуге локация керек. Олар сол үшін жүреді екен жастар. Бізге енді орта буын, алдыңғы буын, бәрі-бір бір кітапты қадірлейтін, кітап оқитын ұрпақ болғаннан кейін, кейінгі жас буынға кітапхана қызметін баяғы классикалық үлгіде емес, заманауи бейнеде кітапхананы да қызметті де солай ұсыну керек. Ол әсіресе қала кітапханаларына, облыс орталықтарында кітапханаларына жастарды тарту, кітапханалар модернизациядан өту керек. Хадиза Құдайбергенқызы, менің білуімше, сіз үздіксіз осы кітапхана саласында үзбей жұмыс істеп келе жатқан мамансыз. Соңғы сауал, сіз оқымаған кітап бар ма? Мен оқымаған кітап көп. Мен жалпы өзім оқырман ретінде, осы мамандық қалып келгенде, сол кітапқа құмарлығым деп ойлаймын. Көркем әдебиет оқимын мен, дені көркем әдебиет. Одан кейін агрессиясы жоқ шығарма оқимын. Мен көркем әдебиетті, жалпы кітапты жанымды демалту үшін оқимын. Сондықтан мен оқымаған жанрлар көп. Мысалы, детектив жанры, фантастика аса қызықтырмайды. Одан кейін кітапханашы ретінде, маман ретінде барлық кітапты оқып тастамасам да, барлық саланың кітаптарынан ақпараттық, танымдық, салалық кітаптарды міндетті түрде бір шолып қарап отыруға мамандығы міндеттейді. Бүгін арнайы уақыт бөліп студиямызға келіп, кітапханаға, кітап саласына байланысты ой бөліскеніңізге үлкен рахмет. Еңбегіңізге жеміс тілеймін. Аман саулықта болайық. Сізге де рахмет.